Сәлеметсіңдер ме, балалар? Жақсы көңілкемен әдебиеттік оқу сабағын бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Өнерлінің өрісі кең». Бүгінгі сабақтың оқу мақсаттары – мәтіннен ақпаратты тауып оқисың. Шығарманың мазмұны бойынша жоспар құрасың. Балалар, суретке назар аударыңдар. Суреттен кімдерді көріп отырсыңдар? Ойланайық, бұлар кімдер? Бәрекелді, әрине, өнер майталмандары. Димаш Құдайбергенов қазақтың атын әлемге танытқан жас әнші. Күйші Айгүл Үлкенбаева және актер елбасының ролін сомдаған Нұрлан Әлімжанов. Өнерлі өрге жүзеді дейді атам қазақ. Өнер таусылмас байлық, қазына. Ал оны бойыңа дарытып сақтай білу, үлкен әрі жауапкершілігі мол іс. Өнер арқылы халықтың мәдениетін артырып, гүлденуіне үлес қосасың. Өнердің түрі көп. Қандай өнер түрлерін білесіңдер? Жарайсыңдар, балалар. Өнер түрлеріне көркем әдебиет, музыка, мүсін, кескіндеме, театр, би, сәулет өнері жатады. Балалар, келесі тапсырмаға назар аударайық. Суреттер мен сөздерді бірлесе отырып, сәйкестендірейік. Ендеше сызбаны тексерейік. Құрманғазы Сағырбайұлы қазақтың ұлы күйші композиторы, қазақтың аспапты музыка өнерінің классигі. Бибігүл Ахметқызы Төлегенова қазақ әншісі, халық әртісі. Таудың бұлағынан, қойдың құлағынан, апасының кезінен, ешкінің мүйізінен өнер үйренген қазақтың әйгілі кескіндемешісі, график суретші қазақ бейнелеу өнерінің негізін салушылардың бірі Әбілхан Қастеев. Және Шара Жиенқұлова – биші, педагог. Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі. Жарайсыңдар, балалар, тапсырманы дұрыс орындадыңдар. Бүгінгі сабағымызда осы ұлы тұлға Әбілхан Қастеевтің өмір жолы туралы жазушы Қадырбек Сегізбайұлының құмға салған сурет әңгімесімен танысамыз. Балалар, мәтінді маған қосылып, мәнерлеп, іштей көз жүгіртіп дұрыс оқыңдар. Құмға салған сурет. Әке шешеден ерте айрылған жетім бала тіршіліктің қиындығын көп тартты. Қой соңында күндер өтті. Жұрттың баласы қаттанып сабақ оқығанда, мұның қолынан бар келгені күйемен тас бетіне, немесе сұқ саусағымен құмға сурет салу. Немесе қашау бәкісін ала жүріп, балшық пен ағаштан мүсін жасау. Бала, әкен қастей марқұм, үндемей қой соңынан ергенді ғана білетін момын кіседі. Мынауың бір біз білмегенде, кәсіп қылып айналысып көрмегенде өнер екен, деді бір күні Әбілханның ағаштан жасаған мүсіндерін көрген Түргенбай деген қартұста. Жетім бала өзі машықтанып жүрген ісіне тұңғыш рет қолдау естіді. Білімсіз адамның өрісі тар, құлашы қысқа. Сурет салуға талабың бар екен, оқуың керек шығар, балам, деген еді бірде ол. Осы сөз оның алдынан бақыт шырағы болып жылтырады. Бірақ жұрт қатарлы оқуға күші қайда? Әрбір әріпті әркімнен сұрап, онысын құм бетіне түсіріп жүріп ақ, жазып оқуды меңгерді. Білсем, үйренсем деген құштарлық барған сайын арта түсті. Ақыры ол бір кеште өгізге жайдақ мініп, Сағымбек қартқа тартты. Елге аты шыққан шежіре қарт жөн көрсетер деп ойлады. Ұланым, тай сұрай келдің бе, тон сұрай келдің бе, деді шежіре қарт амандықтан соң. Ата,
жөн сұрай келдім. Оқсам, білсем деген талабым бар. Бірақ жетімдіктің тұсауы жібермейді. Не істесең болады? Деді Әбілхан. Шежіре қарт бір сәт сақалын саусағымен салалап ойға батты. Япырмау, осыншама жасқа келгенше, мұндай сауалмен алыстан келген баланы көрмеп едім, деді бір кезде. Көп ұзамай-ақ Әбілхан шежіре қарттың ақылымен ол берген азын-аулақ қаражатпен ауылдан Жаркентке келді. Бір сыныптықта білімі жоқ суретшінің өмір жолы осылай басталды. Талай-талай кедергіге жолықты. Ата-баба айналысып көрмеген өнерге жол табу оңай болған жоқ. Сонау 1929 жылдары өнер іздеп, оқу іздеп Алматыға келгенде де қат танымайтын білімі жоқ жігітке оқу табыла қоймады. Қазақтың сурет өнерінің ең басында тұратын атақты суретші Әбілхан Қастеев атанарын ол кезде ешкімде ойламаған еді. Құмға сурет салудан бастаған балалық талап үлкен өнерге осылайша жол салды. Балалар, енді оқиға тауы әдіс арқылы мәтін мазмұнын еске түсірейік. Кіріспе. Кейіпкерлер таныстырылады да жағдай сипатталады. Даму. Хикая басталады. Әр түрлі жайттар орын ала бастайды. Шарықтау шегі, шиеленіс, бір нәрсе дұрыс болмай жатыр. Қандай да бір мәселе кейіпкерлердің біріне әсер етуде. Шешімі, мәселе шешілді. Ендеше осы мәтіннің мазмұны бойынша жоспар құрып жазыңдар. Мәтін қалай басталды? Оқиға әрі қарай қалай дамиды? Оқиға қалай аяқталды? Жоспарды дұрыс құрдыңдар. Құрған жоспарды өз сыныптастарыңа оқып беріңдер. Балалар, экранға назар аударып, Әбілхан Қастеев атындағы мұражай тарихымен таныс болайық. Алматы ғана емес, еліміздің мақтанышын айналған алып ғимарат 1984 жылдан бері ұлы суретші Әбілхан Қастеев есімін еленеді. Мұражай қорында қылғалам шеберінің 500-ге жуық жұмысы сақталған. Балалар, мұражайда Әбілхан Қастеевтің керемет туындылары сақталған екен. Суретші қазақтың ұлы тұлғаларын ғана бейнелеп қоймай, қазақ елінің тарихын, туған жері мен өскен елін, халқының ұмытылып кеткен дәстүрлерін көркем бейнелеген. Соның бірі түрксіп туындысы, қазақ даласына алғаш отарбаның келуі. Және Әбілхан Қастеев соның куәсі болған. Келесі тапсырманы орындайық. Синквейн әдісімен суретші сөзіне 5 жолды өлең жазамыз. Бірінші сөз – зат есім. Екі сөз – сын есімге жазасың. Үш сөз – етістік. Төрт сөзден тұратын бір сөйлем. Және – бесінші жолға суретші сөзіне бір синоним ойлап тап. Үлгіге назар аудар. Сендер де жұмысты дұрыс орындағандарыңа сенімдімін. Кім? Суретші. Қандай? Атақты, еңбекқор. Не істеді? Салды, бояды, жағады бояуын. Сөйлем. Әбілхан Қастеев – атақты суретші. Синоним – бейнелеуші. Жарайсыңдар. Екі жақты күнделік. Күнделіктің бірінші бетіне суретшінің қандай кісі болғаны жазылып тұр. Ал сендер екінші бетіне өз бойларыңда қандай қасиетпен өнер бар, соны жазыңдар. Мысалы, кейбір бала домбыра тартады, би билейді, іске сәт. Балалар, сабақ барысында көңіл-күйлеріңіз қандай болды? Бүгін не білдіңіз? Сіз үшін не жаңалық болды?
Сабаққа қатысуыңызды қалай бағалайсыз? Сабақта қандай қиындықтар туындады? Ендеше, балалар, бүгінгі сабақты қорытындылайық. Бүгін сабақта сендер мәтіннен ақпаратты тауып оқыдыңдар. Сұрақтарға жауап бердіңдер. Шығарманың мазмұны бойынша жоспар құрдыңдар. Әдебиетті оқу сабағы осымен аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңдар.